Ордабасының 55 жылдық тойына орай қасиетті өлкеде аламан айтыс өтті. Аудан тұрғындары кеш құрын ән мен әнші концертін тамашалап шат-шадыман күйге бөлінді. Мерекелі жиынға Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев пен облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев арнайы қатысты. Ордабасыдағы тойдың төресі тұрғындардың қуанышы болды. Осынау мерекеде 20 адам үйлі болды. Мемлекеттік негіздегі баспанаға қол жеткізгендердің қуанышында шек жоқ. Сендердей қазақтар табылмайды ау. Уақытын дейсін мен сақта жүрген. 5000 жылдық тарихын тасқа қашап, 500 жылдық тарихын жатқа білген айел. Бұл күні сондай-ақ азулы айтыскер ақындар додаға түсіп өзара бақ таластырды. Тарихқа тұнған тағылымы мол ордабасы туралы тұшымды ойларымен бөлісті. Көпшілікке күш атасын танымас ұлттық спорт ойындары көрсетілді. Сонымен қатар мерекеде аймақтың өсіп өркендеуіне үлес қосқан 10-нан астам азаматқа ауданның құрметті азаматы атағы берілді. Оның ішінде қарапайым еңбек азамынан бастап дәрігерлер, мұғалім және мемлекеттік қызметкерлер де бар. Бұл қазақ бөлініп те көрген, бірігіп те көрген дейді елбасы. Бөлінгені ақтабан шұбырынды, біріккені ордабасы деп қадап айтқан Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Ел бірлігінің басы болған, асыл арманымызды жүзеге асыра алған, ордабасы дегенде әр қазақ жүрегі елжіреп, мақтаныш сезіміне бөленеді. Салтанатты жиынның соңы мерекелік гала-концертке ұласты. Еліміздің эстрада жұлдыздары мен ордабасы тумалары әннен шашу шашып жұрттың көңілін көтерді. Ән мен әнші концертінен ордабасылықтар көтеріңкі көңіл күймен тарқасты. Ордабасы ауданынан Перизат Биназарқызы, Мұрат Адинаев, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.